Кеше ана класстасың бар ғой, машина алып келген кезде ұялмадың ба? Чанган деген машина алып келіпті Сәкен. Қандай дейді, папа? Сәкен сүмелек па? Ой, бұл сүмелек деп қой, сол сүмелек Чанган деген машина алыпты. Сәкен сүмелек мен класстасым. Майғазы емес қой, ә? Папа, Чанган алған ғой, Чанган. Китайский. Качествосы нөл ғой, папа. Папа. Китайский машина мен мінбей ақ қойдым. Папа, ол китайскиймен жүрген, жаяу жүрген артық қой, мың артық. 7 айда позор боласың китайский машина. Мен папа, Чанган мінгенше шаңда қалайын мен. Ой, бұл сорлы. Ә, сенің сол Чанган тұрмақ, китайский машина тұрмақ, китайский самокатың жоқ қой сенің қасыңда, не деп нервіме тиіп отырсың менің? А? Ай, кеше ана Санжар ше? Қандай? Ли 9 деген машина алыпты. Электронный ше, электронный, папа, артының бәрі аккумулятор. Ертең еркектің бәрін құртатын, денсаулығын құртатын ол. Болмайды ол. Ой. Аккумулятор. Ли 9 маған қатты, сонда сенің шешең маған Ли 9 алды. Ли 9 алып. Алмаймын. Троллейбус ғой, троллейбус. У, деп Мен дауыс. Ли 9 алмаймын. Жат, Ли 9. Біз гелик аламыз, мама, папа, Мен айт. гелик аламын. Немене? Гелик. Гелик, гелик, багги аламын. Сорлы. Үйленгенімізге 25 жыл болды. Велик алған жоқсың, сен геликті қайдан аласың? А? Мама, қойшы. Гелик деп қояды ғой. Велик көрген жоқпыз осы күнге шейін.